Амансыз ба, құрметті көрермен? Менің есімім Еркебұлан Беделханұлы. Бүгінгі Арман қала бағдарламасынан көріп тамашалайтындарыңыз. Ақылы тұрақтарды енгізудің қазіргі таңдағы нәтижесі қандай? Киелі, қастерлі, қасиетті орындарға не жатады? Қаламыздағы жаяу жүргіншінің қауіпсіздігі үшін тағы да не істеуге болады? Алматы қаласында қоғамдық көлікпен жүру қаншалықты тиімді? Ең алғашқы паркоматтар Америка Құрама Штаттарында Оклахома Сити қаласында 1935 жылы 16 шілдеде орнатылған еді. Алғашқы паркоматтар механикалық болатын, төлемді пинмен алатын. Кейін осыған ұқсас паркоматтар әлемге тарап кетеді. Бүгінгі инфрақұрылым айдарында осы тақырып аясында әңгіме өрбімек. Ақылы көлік тұрақ төлемін төлемегендер жазылау үшін дөңгелекті бұғаттайтын, құрсаулайтын құрылғы қойылатын. Дөңгелекті бұғаттау құрсау ойын Денвер симфониялық оркестрінің скрипкашысы Фрэнк Мэрек ұсынған. Құрсау салатын қондырғыны алғашқы рет Денвер қаласының полицейлері 1955 жылы қолданған болатын. Бұғаттайтын құрсау салатын құрылғы Денвер кебісі деген атқа ие болып әлемге тарап кетеді. Францияда Сабо-де Денвер деп аталған бұл құрылғы Парижде 1968 жылы орнатылған болатын. Көлік иесі Денвер кебісін шешу үшін полицияға барып, бақандай 50 франк төлеп тиіс болатын. Ал мынандай бидайдан жасалған багет ол кезде 90 сантим тұратын. 1 франкте 100 сантим бар. Алматы қаласында алдын ала төлейтін ең алғашқы ақылы көлік тұрағы 2016 жылы жазда іске қосылды. Тұңғыш ақылы көлік тұрағы жүйесі Зенков көшесінің бойында Мақатаев пен Жібек жолы көшелерінің арасында орнатылып, ақылы паркинг үшін төлемегендерге айыппұл салына бастады. Алғашқы біздің мақсатымыз осы мәшинелердің санын азайту. Мысалы, сауда орталығы тұрған жерде мәшине жүруге осы біздің қала тұрғындарына қиыншылық туғызатын жерлерді реттеу. Барлық көлік тұрақ тротуарлық, алаңдық және паркингтік болып бөлінеді. Қарапайым тілмен айтқанда, сауда орталықтар мен астындағы тұрақтар алаңдық пен паркингтік тұрақ түріне жатады. Ал тротуарлық түрі жол бойындағы көлік тұрақ түріне кіреді. Бір мәшине орын күніне екі рет ауысатынды мысалы. Біз өзіміздің жалақтарымызды қойғаннан кейін оңға көбейттік мысалы. Ауыстырымды да бір орнына. Сосын мына бұрын мына базарда істейтін сол төңіректе жүретіндер мәшинені ертеңгісін қойып істеді де кешке шейін тұратын. Төлеу керек болғаннан кейін олар мәшинелерін басқа жаққа алатын болды. Бастапқыда көлік тұрақтар ақылы, бірақ сақталу жағынан кепіл берілетін болып жоспарланған еді. Сол себепті Алматы қаласы ақылы көлік тұрақтарды ұйымдастыру қағидасы бойынша тұрақ қызметкері көліктің ұрлап кетілуі, зақымдануы, тоналуы секілді жағынан жауап беретін. Алайда бұл қағида күзеті бар тәулік бойы жұмыс істейтін көлік тұрақтарына қатысты. Тротуарлық ақылы көлік тұрағы қызметі көлігіңіз үшін жауап бермейді. Егер де біздің инспектор Алматының ар жағынан түсірсе, ол дұрыс емес болады. Ал егер Алматының ішінде кірсе, жаңағы машиналар түгел бәрін бір-бірлеп суретке түсіреді. Егер әр 15 минут сайын инспектор өтіп суретке түсіреді, егер қайталап тағы да түссе, мысалы сіз сағат 1-де түссеңіз, күндізгі 1-де түссеңіз, тағы да 15 минуттан кейін тағы да 1-15-де түссеңіз, сізге төлеу қажет болады. Міндетті түрде. Ақылы көлік тұрақ төлемін төлемесеңіз не болады? Онда 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Егер де жыл бойы тағы да төлемесеңіз, онда айыппұл 5 айлық есептік көрсеткіш болмақ. Көлікті түні бойы қою қанша тұрады? Көлікті ақылы тротуарлық тұрақ түріне түні бойы қою тегін. Тротуарлық көлік тұрағы түрінің жұмыс істеу уақыты таңғы 8:00-ден кешкі 7:00-ге дейін. Көрсетілген уақыт аралығында тұраққа қойылған көлік үшін ақы алынады. Тәуліктің басқа уақытында тұрақта тұру ақысыз. Машинаның нөмірі қанша уақыт тұрамын деп шамамен жазып қоясыз. 2 сағат деймін. Сосын парк, парковаться. Көп базарына келдім, өзім жұмыстарымды бітірдім.
ерте бітіріп қойдың, екі сағатта бұрын бітірдің. Сосын қайтадан кірем. Сосын мына жерде кетіп қалу, уехать дегенді басамын. Содан кейін өзім қанша тұрғанымды историядан көре аламын. Мысалы мына уақытын мен 29 секунд тұрдым. Ақылы тұрақ үшін кім жауапты? Ұйымдастыру, мониторинг жасау, үйлестіру, тіпті түсіндіру жұмыстарына жауапты құзырлы орган Алматы қаласы табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы. Барлық сұрақ бойынша осы басқармаға жүгінсеңіз болады. Немесе өкілетті компанияға 331-39-49 нөмірі бойынша хабарласыңыз. Ақылы тұрақтың ақшасын төлемесеңіз, ішкі істер және әскери полиция органдары төлетеді. Тағы бір айта кетерлік жайт. Бұл органдар көлігіңізді айыппұл тұрағына алып кете алады. Бірақ та мемлекеттік номеріңізді шеше алмайды. Ақылық көлік тұрағын қадағалау мақсатында тұрақ аумағында үлкен аумақты аралап жүретін арнайы құрал жабдықпен қамтамасыз етілген көлік пен кішкентай аумақты қадағалайтын жаяу инспекторлық қызмет етеді. Міне көліктерге қарай мына камераны былай бағыттаймыз, нөмірі анық-анық көріну үшін. Міне өсіп түсіреміз, яғни көліктің міне нөмірі шықты және мына тұрақта тұрғанына 3 сағат болған екен. Міне паркинг дейтін белгі тұрған жерде уақыт көрсетілген. Дұрыс қой, ә? Міне мына келесі көлікке қарай бағыттадық. Міне жақындаймыз. Міне нөмірі түсті. Міне мына көлігіміз ақылы тұрақта тұрғанына міне 5 сағат болыпты. Мінекей өстіп біз ақылы тұрақ аумағын айналып шығамыз. Бір қызығы, егер де біз ақылы тұрақтың аумағынан шығып кететін болсақ, онда міне паркинг деген мына белгілі жоқ болып кетеді да, еш нәрсені біз тіркей алмай қаламыз. Солай ғой, иә? Солай. Енді осы ақпараттың барлығы мына GPS арқылы орталық басқару бөліміне түседі. Егер де осы тұрақта тұрған адам ақысын төлемесе, онда бұл ақпараттың барлығы жол полициясына кетеді де, ол адамға айыппұл келіп түседі. Паркинг аумағына енген үйлердің тұрғындарына құны 6000 теңгелік 6 айға арналған жеңілдігі бар абонемент қарастырылған. Бизнес орталығы қызметкерлері де жеңілдікке ие бола алады. Ал енді құрметті көрермен, мен ақылы көлік тұрағына өзімнің көлігімді қойдым. Енді мына терминал арқылы соның ақшасын қалай төлеу керек екенін сізге көрсетейін. Біріншіден терминалды қосамыз, міне мына батырманы басамыз. Батырманы басқаннан кейін қосылуын күтеміз. Төлеу үшін перне тақтадағы түймешігін басыңыз дейді. Яғни міне мынаны құптаймыз. Құптадық деп. Енді көліктің нөмірін енгіземіз. Көлігімнің нөмірі мысалға 1-2-3 дей салайық. Енді серия нөмірін, яғни латын әріптерін енгіземіз. Мысалға ААА деп қояйық. Енді өңірдің нөмірін енгіземіз. Алматы қаласында болғандықтан оның нөмірі 02. Яғни міне 02. Мінекі нөмірді енгіздік. Енді нөміріміз дұрыс па, дұрыс емес па? Соны тексереміз және құптаймыз. Құптау үшін міне мына батырманы басамыз. Батырманы бастық. Енді төлемнің екі түрі шығады. Біреуі банктік карта арқылы, екіншісі қолма-қол тиімен төлеу. Бір айта кетерлігі, мұндай терминалдар тек қана 100 бенен 50 теңгелік тиындарды ғана қабылдайды. Сонымен қатар төлемнің тағы да бірнеше түрі бар. Ол, яғни тағы да қайталап өтейін, біріншісі банктік картамен төлеуге болады, екіншісі қолма-қол осы терминалға келіп төлеуге болады, үшіншісі киви арқылы төлеуге болады, төртіншісі SMS арқылы төлеуге болады, бесіншісі мобильді қосымша арқылы төлеуге болады және алтыншы түрі ол абоненттік төлем төлейсіз. Тұрақ қызметкері сізден қолма-қол ақша алуға қақы жоқ. Сондықтан да алаяқтарға алданып қалмаңыз. Ақшаны тек қана терминалға төлеңіз. Ары қарай көретіндеріңіз. Үлкен шаһардағы жаяу жүргіншіге қаламызда қаншалықты қауіпті, әлде қауіпсіз? Жаяу жүргіншілер белгісі шопыр жігіттердің көбісі байқамай қалады.
ұлттық код пен қасиетті, киелі, қастерлі орындарды не байланыстырады? Мектеп оқушыларын киелі, қасиетті, қастерлі жерлерді көрсету үшін ылғи осындай байқаңызды саяхаттар ұйымдастырылады. Заманауи гаджеттер заманында поштаның ғұмыры не болмақ? Мен сана сезімім осы Алматыда қалыптасты. Сол себебі маған Алматы менің мінезімді өзгертті деп айта алмаймын. Елбасымыз болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында мемлекет пен ұлт құрыштан құйылып қатып қалған дүние емес, үнемі дамып отыратын тірі ағза іспетті. Ол өмір сүру үшін заман талабына сәйкес саналы түрде бейімделе алуы қажет. Жаңа жаһандану үрдісі ешкімнен сұрамай, есікті қақпай бірден төрге озды. Сондықтан да заманға сәйкес жаңғыру міндеті барлық мемлекеттің алдында тұр деген болатын. Осыған қатысты мәселені көке тест айдарында баяндамақпыз. Мақсатқа жету үшін санамыз, ісімізді ұдайы озып отыруы тиіс. Бұл экономикалық және саяси жаңғыртуларды толықтырып қана қоймай, сонымен қатар олардың өзегі болады. Рухани жаңғыру дегеніміз бүгін басталатын жұмыс емес деген болатын. Елбасымыз өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында. Республика алаңының қаншалықты маңызды екенін біреу білсе, біреу білмейді. Кешегі мына 90-ның оқиғасы. Мына Райымбек атаны айтатын болсақ, шынымен де қазір тек мына Алматы қаласы емес, сонау Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп жатқан. Ол енді біздің әдет-ғұрпымыздың негізінде, жөн-жоралғысы негізінде киелі жерге, әулиелі жерге айналып отыр Алматы қаласында. Боролы сақ қорғандары. Бұл Алматы қаласының солтүстік батысында орналасқан үлкен қорым. 430 гектарды алып жатқан. Сол Боролдай сақ қорғандарына маңызын таныстыру мақсатында жоба әзірленуде. Сонымен қатар елбасымыз болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында тұтас қоғамның және әрбір қазақстандықтың санасын жаңғыртудың бірнеше бағытын атап өтті. Олар бәсекелестік қабілет, прагматизм, ұлттық бірегейлікті сақтау, білімнің салтанат құруы, Қазақстанның революциялық емес, эволюциялық дамуы және сананың ашықтығы. Біз Алматы қаласынан 100 шақырымдай жерде орналасқан Қастек ауылының ар жағындағы ескі қалашықтың археологиялық қазба жұмыстарына келдік. Мен де сол үшін киініп келдім. Сынаптай сырғыған уақыт ешкімді күтіп тұрмайды. Жаңғыру да тарихтың өзі сияқты жалғаса беретін үрдіс. Екі дәуір түйіскен өлара шақта Қазақстанға түбегейлі жаңғыру және жаңа идеялар арқылы болашағын баянды ете түсудің теңдессіз тарихи мүмкіндік беріліп отыр. Мен барша қазақстандықтар, әсіресе жас ұрпақ жаңғыру жөніндегі осынау ұсыныстардың маңызын терең түсінеді деп сенемін, дейді елбасымыз. Әскери орын ретінде салынған. Кейін бұл қала үлкейіп, содан кейін бұл орта ғасырлық қалаға айналған. Өткен несі өтін айтамыз, өйткені мына таудың бауырайынан Ұлы Жібек жолы өткен. Сіздер білесіздер, орта ғасырларда бұл жалпы Жібек жолының мынау Қазақстан бөлігінің өте бір күргіген уақыты. Өткені мынау қарлықтардың, одан кейін қарқынеттердің уақытында Қазақстан жеріндегі қалалардың қай түрлеуі, Еуропа тілімен айтқанда ренессанс уақыты дейді. Сонда бізде қалалардың саны 400-ге жуық болған осы Қазақстан жері. Елбасымыз еліміз мықты, әрі жауапкершілігі жоғары бір тұтас ұлт болу үшін болашаққа қалай қадам басатынымыз және бұқаралық сананы қалай өзгертетініміз туралы көзқарастарын ортаға сала отырып, мақаласын жаңа жағдайда жаңғыруға деген ішкі ұмтылыс біздің дамуымыздың ең басты қағидасы. Өмір сүру үшін өзгере білу керек. Оған көнбегендер тарихтың шаңына көміліп қала береді, деп аяқтаған еді. Міне мынау хум деген ыдыстың қалдығы. Хум деген ыдыстарда бидай сақтаған. Мінекей осындай үлкен хумдардың түбінен кейде бидай табуға болады. Ал бидайды өзіңіз білесіздер, егер топырақ салсақ, ол өсіп өнеді. Кез келген мәдени ошақ, мейлі ол көне қала болсын, мейлі ол кішігірім қыстақ болсын, ол халықтың рухани азығы. Ал рухани азық ол киелі, қасиетті, қастерлі.
жаяу жүргіншіге арналған зебраны өткенде де солға және оңға қарап жолдың қауіпсіз екені көзіңіз жеткізіңіз. Содан кейін ғана барып өтіңіз. Себебі 2 тонналық автокөлікті бірден тоқтату тежеу мүмкін емес. Оның үстіне 2017 жылдың шілдесінен бастап жаяу жүргінші қауіпті жағдай туғызғаны үшін жауап бермек. Жол апаттары болғанда ішіне керек, менің жүрегім ауырады. Данияр Ақаев. Барлығымыз бір елдің азаматы болғандықтан бір-бірімізге жанашыр болайық. Бүгінгі кейіпкеріміздің негізгі мамандығы мал дәрігері. Бір жалақыға қарап отырмайын деген оймен жылжымайтын мүлік агенттігіне риэлтор болып қызметке кіреді. Риэлтор болып жұмыс істеуіне себепші болған мал дәрігеріне бірге оқыған танысы. Жаңа жұмыс орнында таңертеңнен кешке дейін жұмыс істесе де, қаламыздың тұрғындарына қолынан келгенше игі іс істеуге даяр жан. 3-4 баламен пәтер алу да оңай емес, оны келістіру де оңай емес. Оларға да енді кішкене салмақ тиеді. Сол себеппен өзіміздің қолымыздан келгенімізді істеп тұрамыз енді. Кейіпкерімізді қаламыздың тұрғындары жайлы ой мазалай бастайды. Барлығын сараптай келе, мәселенің түйінін шешеді. Мінекей, осылайша бір қарағанда қарапайым болып көрінетін, бірақ талай жанды аман алып қалатын шешімге келеді. Өзіме бір ой келді. Мына шыны керек, көбінесе жаяу жүргіншілер белгісін шопыр жігіттердің көбісі байқамай қалады. Болып жатқан жайт тек біздің елдің, біздің қаланың ғана мәселесі емес, бүкіл дүние жүзін толғандыратын мәселе дейді. Өз ойын сөз жүзінде айтып қоймай, іс жүзінде көрсетпек. Көбісі көрмей қалады, байқамай қалады, сол себеппен бұны үлкейтіп, үлкен қылып істеп көрсеттік. Тор болған себебін айтайын, керуге жел болғанда ұшырып алып кетеді, жел болғанда орнында тұра береді. Машина айдаушы адамдарға алыстан көрінсе, оларға кішкене жақындаған кезде адам жүретін жерлерден кішкене баяу жүруге, одан кейін алыстан көрген нәрсеге ыңғайлы болады деген ойдамыз. Жолдарға жүргізушінің көзіне көрінетін белгі қойған аздық етеді. Сонымен қатар, көлік жүргізіп бара жатқан азаматтың да есті болғаны абзал деген ойда. Алматылықтардың жылдан жылға троллейбуске отыруы көбейіп, таксиге мінуі азайған. Мұны Алматы статистика департаментінің дерегі бойынша айтып отырмыз. Берілген ақпарат осы жылдың 6 айдық есеп қорытындысы. 2 миллиард 366,5 миллион жолаушы. Бұл былтырғы 6 айлық көрсеткіштен 9 миллионға аз. Қоғамдық көлікпен жолаушыларды тасымалдау жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Осыған қатысты мәселені дереккөз айдарында баяндамақпыз. Автобус қала көлігінің негізгі түрі болып отыр. Статистика департаментінің дерегіне қарағанда, 6 айда автобуспен 1 миллиард 819 миллион жолаушы жүрген. Бұл былтырғы 2016 жылдың қаңтар маусым айларына қарағанда 9 миллионға көп. Алматы троллейбусының көрсеткіші әлде қайда аз, бірақ өсуде. Биыл 12 миллион адам троллейбуспен жүрген, ал өткен жылы 10,5 миллион жолаушы болған. Бұл 14%-ға өсу деген сөз. Такси бойынша жағдай келісінше, бір айтарым, әңгіме ресми такси қызметі туралы болып отыр. Жолаушыларды тасу жағынан такси автобустан кейін екінші орында. 528 миллион дегеніміз троллейбусқа қарағанда әлде қайда көп көрсеткіш. Егер осы жылғы 6 айлық көрсеткішті өткен жылғымен салыстырар болсақ, 4%-ға кемігенін байқауға болады. Қорытынды жасалық.
өткен жылы автобустар мен троллейбустар үлесіне барлық жолаушыларды тасымалдаудың 76.5% тиесілі болған. Ал былтыр 77% тиесілі болып отыр. Аз болса да әйтеуір өсуде. Алайда 42 айында студенттер мен оқушылардың есебінен жолаушылардың көлемі біраз артпақ. Бұл көрсеткіш жылдың аяғына дейін болмақ деген ойдамыз. Біз коммуналды төлемнен бастап, сәлемдемені жіберу, алу үшін күнделікті поштаны қолданамыз. Қазіргі ғаламтор заманында ғаламтор дүкендерінде түрлі заттарды алып, пошта арқылы үйімізге дейін жеткізіп аламыз. Қаламызда қазір 64 пошта бөлімі жұмыс істейді. Бір айта кетерлігі, шақырымды есептеу қаланың басты поштасынан басталады. Бекжігіт Бекбердиев, Алматы поштасының директоры. Өмірлік ұстанымы: міндетіңнің үлкенді кішілігіне қарамай, адал істе. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Қазақтың музыка тарланы Нұрғиса ағамыздың осы ескерткіші қалай, сізге ұнай ма? Әрине ұнайды. Өзіміздің бетке тартқан тұлға. Иә. Бұл кісінің өнері мен қазақ халқы сусындаған дейсіз. Иә, дұрыс айтасыз. Мұндай тұлғалар өмірге бір келеді. Иә, бұл тума адамдар дейсіз ғой. Енді өте қуаныштымыз қаламызда осы ағамызға осындай ескерткіш қойғанына. Иә, шынымен де. Бұл кісі енді өзінің өнерімен, өзінің талантымен осындай ескерткішке лайық адам. Лайық адам. Иә. Ал Бекжігіт аға былай жүріп біраз қыбырып қайтсақ. Жарайды. Алматы қаласы адам баласын өзгертеді дейді. Сол рас па? Адамның мінезі, санасы негізінде ананың сүтімен беріледі ғой. Иә. Ал мынау Алматыға мен есімді жиға алып бері мектепті бітіріп келіп, ол менің сана сезімім осы Алматыда қалыптасты. Сол себебі маған Алматы менің мінезімді өзгертті деп айта алмаймын. Сана сезімім, мінезім осы жерде қалыптасты. Әр адамда өзінің ұстанатын ұстанымы болады. Менің ұстанымым, ұраным да жанұя, жолдастар. Бір сөзді болу, себебі қызметкерлер бар жұмыс істеп жүрген, олардың алдында екі сөзді болсаң, онда беделден құрғаласың. Ян Гейлдің адамдар үшін, адамдарға арналған қала деген ұғымы бар. Осыған қалай қарайсыз? Мен өте қатты қолдаймын. Себебі қаланың бәрі қоршаумен болды. Адамның серуендейтін жері де азайып кетті, көлік басып кетті деген әңгіме ғой. Иә, иә. Енді алатын болсақ, мына қазір Панфилов көшесі болсын. Иә. Соның бәрі адамдар үшін, серуендеу үшін ыңғайлы қылып жасап жатыр. Қаланың да әдемі-әдемі жерінде серуендеп жүргенге не жетсін дейсіз ғой. Өз қоршауларды алып тастағанның өзі қаланың кеңейіп қалғаны сияқты болып маған. Солай ма? Иә, маған өзіме сондай көрінеді. Қазіргі заманда, мынау ғаламтор заманында, жаһандану заманында былайша айтқан кезде әлеуметтік желі арқылақ та сәлемдеме жіберсе болады ғой. Иә, болады. Қазіргі кезде мынандай қағазға, параққа хат жазып сәлемдеме жіберу деген бар ма өзі? Қолыңмен жазғаның жүрекпен жазылған деген сияқты әңгіме ғой. Хат деген ешқашан өлмейді деп ойлаймын. Жұбайыма жазған жас кезімдегі хаттардың бәрін әлі сақтап отыр. Кей өлең қаншалықты қарапайым болса да, әр айтылған сөзі дөп түседі. Мысалға тыңдап қараңыздар. Алматы күмістен құйған қала, қойнына кім-кімде сыйған қала, Алматы құшағы қазақтардың, Алматы түгелдей думан қала. Сіздермен болған Арман қала бағдарламасы келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.